Bismillahirrahmanirrahim. Asla kan kur yürek şimdi yerimde. Allah'ın adını bastayın. Zikir bastalığında 11 şeyh geldi, ara bildi. Allah'dan elimde, halkımda tilendir degen öngördü şeyhtarın. Arab elini körsetip atır. Arab elinde jağın şaşın kar jağıp atır. Osunda görsü kar Ündü elinde de jağıp atır. Көп адамдар шығынға түсел осында көрінсе, одан кейін көрсеткені Вьетнам, Лаос елдері де халықтар қайықтың үстінде өмір сүреді екен көп халық. Сол көп халыққа қотырауындарын шабуыл болып жатқанын көрсетті. Осында көрініс бүгінгі алған ақпарат. Зікірден алынған ақпарат. Халыққа таза дәретпен зікір қойып нан тарату керек, нан сату керек. Сол арқылы халық тез тазарат деп келді. Көріністе толған ай болды. Айға қарап тұрған қасқыр ма әлде ит болды. Бір кезде ол ер адам болды да арқасында төңкерілген шұпырш болды. Асылбек ағамыз машинаның балон сияқты материал екен қара. Соған чеңбер дөңгелетіп чеңбер салды. Және оның жағында көптеген есептер болды. Ішкі есе бар деп келді. Бисмиллахиррахманиррахим деп бастайын. Көрініс аспанда бұлт үстінен түсіп келе жатқан ата көрінді. Үнгелді, бас көтеріп қорған салатын аруақ бар деген. Ахмет ата белгісімен ақпарат. Жер бетінде азған елін көріп, егіліп өтті тылсым төрінен, жайық бойынан бас көтерген әулие бабасы. Бүгін күні әлемде жер ана тербеліске түсіп, үлкен сынақтар орын алып, табиғат апаттары күшейіп, жойылатын елдер бар. Нөсерлеген жауынмен келер күзің бар. Қыс қылышын сүйретіп, ерте тонын жамылар. Көптеген елді мекендерде қысқа дайындық жоқтың қасы, сыналатын шенділер бар. Жылу жүйелерінің жарылу себептерінен кейін. Көрші мемлекеттердің шиеленіскен соғыс зардабынан аштыққа ұшырап, босқын аталар халық бар. Америкада билік басы үлкен сынақтарға тап болар. Табиғи апаттарға ұшыраған халық шеруі болар. Маңғыстауда мал шығыны орын алар келер күздің айында. Қазақ елінде қымбатшылық орын алар. Күнделікті тұтынушы заттар тапшылығы болар. Тылсымнан бас көтерген аруақтар күш алып, аталы жолға қорған салып, шиеленіскен істер шешіліп, жетістікке қол жеткізетін күн болар деген үн келді. Бисмиллахиррахманиррахим. 16 тамыз таңғы зікірдегі ақпараттар. Үлкен таудың іші көрінді. Іші кен өте үлкен, ортада от лаулап жанып тұрды. Зура ошақ деген үн келді. Және соның ішінен өте үлкен піл сыртқа қарай жүріп келеді. Өкпе жүрек бауыр көрінді. Жүректі кенге ұстау, өкпешіл болмау, бауырмал болып, туысты алға тарту деген үн келді. Балталы ата қолдауын салды. Өкше ізін басып деген үн келді. Және алақанға бір зат салынды, аманат деп. Көлдің бетінде үш аққу қанаттарын кенге қағып жүзіп келеді. Бір әйел адамға кәмшат бөрік сыйға берілді, және он саусаққа оюлы күміс тағылды. Көріністе ар жағы ну орман, бер жағы мөлдір көл жарқырап жатыр. Көлдің бер жағында көпір бар екен, көпірдің үстінде бір қошқар көрінді. Артынан бір отар қойды айдап сұлтан кетіп барады. Қар барысы көрінді. Сурет көрінді, стенделініп тұрған. Қара киімдегі тақыр бас әйел қазақша киінген әйелді қуып келеді. Әйелдің қолындағы бала кішкентай нәресте болды, жыбырлап тұрды ол. Келесі көріністе үнді халқы бір рәсім өткізіп жатыр. Құрбандыққа шалғалы бір жылқыны бет аузын ақ сызықтар салып қойыпты. Атты ұстап тұрған ер адам да ақ жолақ сызықтар салып бет аузын бояп қойған. Келесі көріністе бірінші ақ қой, одан кейін қара қой көрінді. Сол қойларды біреулер сойып, мойындарын күйдіріп тастаған ба, сондай қан ағып жатқан жоқ.
kan çıkpay, işinden bir köz çıkıp kele jatkanday korkunçtu görünüs boldı. Koydun bası adamının basına aynalganday boldı. Ondan kiyin adamının tilin körsetti. Tildin üstünden jasıl ötke ıksas bir suyuktuk bölünüp turadı eken adamdan. Tan zikiri Süyünbay ata, AKŞ'ta halk pen bilik arasında ülken arpalıs bolmak, her elin paçaları öz elinde satkın retinde tarihta kalmak, masonların jüyesi öşpey eşkanday da ədildik ornamaz. Şappay adam bolası özünün Allah'dan tüsken kasetti kitaptarın toluk mengerip, jiranağa jalganıp kana bereke kelmek. Akşam zikiri. 8 санмен белгілер түсер. Ой қуаты жарқ еткен найзаға секілді жылдам. Қаралық сонар болса, ақ қуатпен алмастыруға күш салу керек. Жерде қара құрдың пайда болды да ішінен құрттар шығып жатты. Жаңбыр қуаты көзге көрінбес ақшыл көк сәуле боп түседі. Әйел қандай мамандық игерсе де ана бақытын сезіну бәрінен биік болмақ екен. Бисмиллахиррахманиррахим зікірде келген ақпараттар. 1926 деген сан көрінді. Соңынан орыс немесе немістің әскер ер адамы көрінді. Келесі ақпарат алаш ардагерлерінің бастары қылтиып бір тесіктен көрінді. Соңынан сол бастар бір шоқ күлдерге айналып кетті. Келесі ақпаратта маймылдарда таңғаларлық құбылыс пайда болады. Сосын ақпаратта орданы аршамен аластап тұру керек деген ақпарат келді. Келесі ақпаратта зираттың мазардың басына қойылатын ескерткіш тастар өзгеріске енеді деген ақпарат келді. Қайназар ата белгісімен бисмилла сөз бас. Құдай жарылғап қазақтың жарқын күні туар. Оның жақындауы әрбіріңнің қолыңда. Қазақтың намшыл бір сөзді қонақжай салт дәстүрі тұнып тұрған ғанибет дүние деп білетіндердің ішінде осының Құдайдан берілгендігін күмәнмен қарап түлкі болып сай саладан сығырая қарап бұлаңдайды. Сақ болыңдар, аталы жолда түлкі де қары қасқыр да бар. Сыртынан кімді білесің? Шындықты айта алмайтын қорқақ қара басын ғана күйттеушілер қазақты жетеді. Өмір жалғасады, бірақ тұзақты өздеріне өздері құрған қауым баршылық көп ұзамай сын сағаты соғады. Қыстың боранды үскі аязы жүректерді шемен қылады. Аяушылықты ұмытқандар темір адам жасаушылар темірдің киесін ұмытқан. Темір өзіңнің өміріңе зиян келтіріп сол жасаған қиянатыңды өзіңнің мойныңа ілдірмесін деген әруақтардың хабарын тыңдап сол өзіңді басшылыққа алған әруағыңды аялай біліп ендігі жерінде нұрдың көбеюіне үлесіңді қосатын болсаң, бүгінгі күні жақсылықтың есігі ашылуы жақын қалды. Жаманды айтып жатырмыз, айтып жатырмыз, жамандықты айтып жатырмыз. Айтады ғой, алдымен жаманын айт деп, енді жақсысын айтайық. Жақсы күн туар, жақсы күнді туғызуға бәрің де атсалысыңдар деген әруақтардың аманаты орындалса, бәрімізге жақсы болады. Қожа Ахмет Ясауи ата қолдауы арқылы алынды. Жанармай бекетінде Алматыда үлкенді сынақтар болады екен. Оның жобы Түркістан облысында қайталанады екен. Жанармай жарылысы басталады. Кейінгі көріністе Путин бейнесі жасырын жералды арқылы жол бар екен. Қара түсті ұсқынсыз пенделерменен кездесу өткізіп жатты. Кейінгі көріністе тарам-тарам жолдар шашылған адам сүйегі зікір үні арқылы ақырындап сүйек жиналып жатты. Батыр бейнесі шықты. Тізерлеп отырды батыр. Тіке тұра алмады, күші жетпей жатты. Соңғы көріністе Астанада әйелдердің топтасып көше жағалап жанайқайларын білдірген көрініс болды. Ыдырыс пайғамбар оқиғалары қайталанады қазақта. Ішек жолдарынан қабырға сүйектерден қасиеті бар пенделер қыспаққа түседі екен. Өпке тұстан найзалар тығылады екен ер пенделердің. Табанды көрсетіп өтті өкшеден. Еселеніп белгілер түсе бастайды екен ер адамдарға. Аяқта тізеге дейін қақса бауыратын аурулар көбейеді екен.
Ordağı çeyiz çeyri gel, donbrası men ordan alastadı, karalı sınıf tüsürdü. Atak şaq-şaq beydin emiresi bolğandıktan, sol kezde gülkön oğudu bitirip, çençekpen aldım. Екі тілге бірдей жетіп болдым. Патшалы Россияның түркі ойын түсінген соң қазақ сахарасына қаштым. Құдай мені құр қалдырмады. Өзім әнші, өзім күші болған соң сегіз сері деген лақабатқа ие болдым. Әттең көзің ашық көкірегің ояу болса да, қалың қазақ ұйықтап жатса еш нәрсе істей алмайды екенсің. Ішімдегі бар наланы өлеңмен өрдім. Күймен өлең болмағанда жарылып өлердей екен. Қарсылығым мен мұнымды халыққа солай жеткіздім. Шамамыз жеткенше халықтың көзін ашпақшы болып, басымыз тауға дұрдық, тасқа дұрдық. Мына өмірге келген соң артында бір із қалу керек қой. Аз ғұмырымда лақап атым мен атым қалды. Сегіз сері деген сөздің өзі аруағымыздан сыр бергендей. Менің әнім, менің күйім тәрбие құралы болып, атым құрметпен аталып жатса, менің аз ғұмырым тектен-текке өтпеген екен. Қазақ қайсар халық. Сол қайсарлық әр қазақтан көрініс тауып, өзін танытатын күнде туар деп кетті сегіз сері. Нұр түсіп тұрды, Арыстан баба келді. Қуанышпен қаушар амалдар салды баласы. Амандық салды баласы. Байлығың бұл өмірде ұрпағың деген дарасы. Ұрпағым деген дарасы. Ұлтжанды азаматтар жақсылық жолында. Бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарса, мәселе шешілер. Береке бірлік бір негізде болсын. Тың күштер қосылуда. Қыспақтан алып шығар Алла ғана. Толқын жүгірсе, ниет түзелсін деген сөз. Толқын жүгірет деген сөз, ниет түзелсін деген сөз екен. Ертерек ескерт, топастарға бәрі бір болса, өзі болдар өздеріне. Еркек кіндікті сапқа тұрды. Саған, соған қуандық, шетінен сайып қырандар. Аллаға сансыз мадақ. Осындай алғыр ұрпақтар бергеніне күн санап топтары көбеюде, ой саналары тазаруда. Көл суынан келетін қауіп сейілді кейбір жерлерде. Ертісті екі кішіреюде ғой, осы екі жаққа бөлінуде дейді. Суы төмен түскен су сарқырамасы кеңеюде. Жыл жарымда өзгеріс болар. Қас пен көздің арасында Алланың әмірімен қайта тоқсар. Қытайдың екі қолы байлаулы, екі аяғы тұсаулы, істер айласы жоқ дегенім ғой балам дейді. Белгі салынған өзбектерді үлкен сілкініс қарсаңында жартысы жаңаша ойлап жатыр, жаңаша ойлап жартысы табандап жатыр. Семіз жандарға қауіп бар. Қазақты Алла құдіретімен бабалар қорғаптыр. Тек ниеттерің түзу болсын баласы дейді. Атабасына барушылар көбеюде. Тек талапты түсіндірсін. Шырақшылардың сынағы бар. Қазақ жері бір кеменің көрініс болды. Қазақтың жерін Алла Тағала бір кеменің үстіне отырғызып алыпты, жерімен қосып. Биік боп жер көрініп тұр да, сумен жүзіп келеді. Тұмсық жағында үлкен мұхит екен деп, шексіз мұхит көрініп тұр. Су төмен жүзіп келеді, бірақ төмен жатыр. Құйт суы сияқты. Бұған қарағанда менің түсінігім Алла Тағала өзі жан жағымыздың бәрін су басып жатса да, Алла Тағала қазақты бір кеменің үстіне отырғызып қойғандай, бәрінен алашалап алып тұр деп түсіндім. Келесі Сүйінбей атам белгісімен Мақпал апайға адамдарды аман есендігі туралы ақпараттар келетіндігі және бір қасиеті қосылды деген ақпарат келді. Сіздің қайназар ата белгісімен Шайзатқа белгілерге мән берсін деген ақпарат айтылды. Сонан кейін Ақбай атаның басындағы Шайзатқа жүрілген емдерді маған көрсетті, аяғына ем жүріп және де тұсауы кесілді деген сол емдер жүрілгенді көрсетті, аяғына қандай ем жүрілгендер. Сонда Ақбай атаның басында барлықтарымызға, аяғымызға ем жүрілді сол кезде. Сол ем жүрілгенді айтты. Сөйтіп тұсау кесілген екен Ақбай атаның басында. Онан кейін бесіндегі Қарасай батыр ата ордасындағы үйде көрген көрісімде ақшам намазда қарақат төгіліп тұрды, жабай қарақат. Сон бетіме түсіп тұр екен де қарақат. Неге көрсеттіңіз деген едім. Бір төбені көрсетті. Ол жерде бір ата бар сияқты, неге десің, ол жерде ағарып шақырғандай көрініп тұрды. Осындай ақпарат. Қабыл болсын.
Армысыздар, бүгінгі ақпараттан бір әйел адам көрсетті. Ол жалаң аяқ аяқтарымен бір шөпті езіп жатты. Сонда ұққаным, әлгі әйел шөптен адамға кигізіп қойып, емдейтін қасиеті бар бір киім тоқымақшы екен. Ол шөп ашты көрінеді. Одан кейінгі ақпаратта адамның баланың қолдары балшықтың бетінде көрініп жатты. Соған қарағанда селден кейінгі апатты жағдайды көрсетті. Адам шығыны болатын көрінеді. Одан кейін көрініс қаз қатар қазандар, қазан бастар көбейді екен. Бастары қазандай болып, көп қиналыста жүрген адамдар көбейді деп келді. Одан кейін жаңағы соларға психолог дейді ғой, сондай кісілердің қатары көбейетінін көрсетіп жатыр. Одан кейін көріністе балабақшада ергежейлі балалар ойнап жүрді. Осы өсіп келе жатқан өскелен ұрпақтардың бойлары кішкентай болатын көрінеді. Одан кейінгі ақпаратта тышқан секілді робот өте көп жасап жатыр екен. Қытай мекен сол жауап елде бір ғимарат ішінде дәлізде олар қаз қатар келе жатты де, бір кезде екі құлағымен ұшып барып, белгілі бір жерге барып тапсырманы орындап жатқанын көрсетті. Одан кейін көрісте қазіргі кезде анасының омырауын ембейтін нәрестелер көбейіп жатыр деп келді. Одан кейін көрісте жұмыртқадан байлау керек екен. Ішінде бір заттар жыбырлап қозғалып жатқанын көрсетті, сонда жұмыртқадан абай болу керек деп келді. Одан кейін көрісте домалақанан көрсетті кемешекте. Қатулы болды. Одан кейін көрісте бір ер батыр адам кесесімен бір сусынды ұсынып жатты. Осын бір ақпараттары баян-баятта. Қапаста қиналған қанша аруақ бар. Бірі шықса, бірі кіруде. Соғыс толасыз жүруде. Ескерту. Егер де ата жолын ести біле ақыретке еш амалсыз кеткен адамға кешірім түспейді. Білмей естімей кетсе кешірім бар. Аруақ тозақтан шыға істемей өлген ісін жандандырады. Менгермеген қасиет менгереді. Өмірге қайта орала қателігі түзейді. Ақылды естер ұрпағына мың алғыс. Көп амалымен септігін тигізуде. Берлихан ата белгісімен. Аралап атқандықтан әркім үшін жаңа күн болғанымен жаңа өмірге бастау алады. Жоспар жоба беріле бір күніңде істеген ісің үшін бірнеше жыл жауап бересің. Тілге тиек сала үніңнен Аллаға мадақ адамзатқа ұнайтын сөзің болсын. Періште мен сайтан аңдып жүр. Сүрінбе, алға шық, күрес алда, соғысың қанды болмағанына қуан, мойныңа ілінген сөзің ауыр. Бисмиллахиррахманиррахим. Зымыранды көрсетті, нұрланып қайта-қайта нұрмен көтерді, ғарыштың құпиясы ашылады деп түсті. Жүрек тазарту жүрді. Көкөрай деген сөз келді, сосын Маңғыстау әулиелері көтеріледі, ата жолдықтарға береке кіреді деп түсті. Бисмиллахиррахманиррахим. Зікірде деген ақпарат. Қобда, Нева өзендерінде ойлар, воронкалар пайда болып, суы жер қуысына кетіп, тарылып жатырлып келді. Алланың қалауымен, сендердің іс-әрекеттерімен еліміз көп пәле жаладан сақтаулы тұр деп ақпарат келді. Бисмиллахиррахманиррахим. Ауылдың белгісімен Халифа Алтай келді. Зікірге қарусыз майданда сапқа тұрыңдар, күресіңдер өздеріңмен. Арттарыңда адасқан шатасқан жастар халық тұр. Мешіт жағалап ем шипа ала алмай, жүректеріне де қобылжу ізденісте жүрген адамдар көп. Пушкин мен Лермонтов келді зікір үніне. Үн қосты, өз халқын қыспаққа алып жатыр. Орыс халқы келсе біздің қазақтар олардың шаңдарында қалып қояды. Қожа Ахмет Ясауи ата зікірге үн қосты, ақ батасын берді, қолдауға алды. Құс жолына маңдай көзден ақпарат алатын ақ құсын қарлар көбейеді, көріп келдік пен ашылып, еңселері көтеріліп, қазақтың жағдайы жақсарады. Мұқағали Мақатаев
өлеңі кигізге қуат қосты. Ой өрнектер сөйлейді. Бисмиллахиррахманиррахим. Ақтөбе өңірінде қасиетті жер ошақтарын зираттау барысында көрген ақпараттар. Ойсылғара атаның басында қызыл нұрға шомылдық баршамыз. Қызыл нұрдың ішінде жайқалып өсіп тұрған егіндікті көрсетті. Сосын бір әппақ құс да көрінді, ұшып көкте қалықтап жүрген. Одан көті бар ата атты қатты жақсы көрген кісі екен. Сосын ол кісіні жерлеген кезде атқа ертейтін ер тоқымның екі зөңгісін бірге қосып жерлеген екен. Дербіс әлі атада басына жеткен кезде, жақындаған кезде бұл кісі ақбақсы болған кісі деп келді. Содан басына барып Құран бағыштаған кезде бір ер адам, қанаты бар ер адам көрінді. Сосын бір кезде маған қолыма бір шоқ шөпті берді. Осы шөппен адамдарды аластайсың деді. Сосын бір таңба көрінді. Менше ол таңба сол рудың таңбасы деп түсіндім. Сосын арапша таң атар атаның басында арапша Алла деген жазу көрінді. Одан басқа да зираттардың басына барған кезде көптеген арапша сияқты, парс жазуы сияқты сондай жазулар көз алдында көп деп көрінді. Осындай көріністер болды. Ордаға Күләш Байсейітова келді, жаулығы мен орданы аластады, қаралық сынып түсірді. Ұлық Алла өзінің мейірім жомарттығы мен құлдарын жарылқап қояды екен. Мен де сондай жарылқан қандардың бірі болдым. Алла тағалам бүкіл әлем мойындаған ерекше дауыс берді маған. Қарапайым көптің бірі бол жүгім маған дүниеде кетеңдесі жоқ. Әркімнің қолы жете бермейтін бақ нәсіп болды. Өнер дегенде түпсіз шыңырау екен. Өзіңді өзің бақылап отырмасаң сені тірідей жұтып қояды. Бұл жолда жүрген соң сенің досың да дұшпаның да көп болады. Мен шамам келгенше халқыма қызмет етуге тырыстым. Байлықтың соңына беріліп түскенім жоқ. Халықтан аспауға тырыстым. Атақ жастайымнан келді. Мені мойындау қазақ халқын мойындау болатын. Мен де пенде болдым. Қате кемшілік кетіп жатты. Жаратушы мейірімді мейіріміне алды. Қазіргі әншілер байлықтың соңына көп түседі. Байлықтың соңына түскеннен кейін ақ ібіліс сені ерттеп мініп алады. Нәпсіңді тоқтата алмайсың. Сөйтіп жүріп халықтың махаббатына мақұрым қаласың. Біз ең бірінші өнерге адал болдық. Сол адалдық бізді екі дүниенің разылығына бөледі. Өнерді сонан барып халықты сүймейінше тура жол жоқ деп кетті Күләш Байсейітова. Altyazı M.K.